Ал қазір қазақтың айтыс өнерінде қайталанбас қолтаңбасын қалдырған талант Оразалы Досбосыновтың есімін ұлықтаған айтыс туралы бейне материалымызға зер салайық. Оның ғұмыры қамшының сабындай тым қысқа болды. Ол бар жоғы 29 жыл ғұмыр кешті. Ол айтыс өнердің аспанында қанатын кең қомдаған ақын Оразалы Досбосынов болатын. Құлманбеттен қалған құлындың өмірден өткеніне биыл 10 жыл. Оразалының бүгінгі жоқтаушысы өнерді сүйетін, өнерге жанашыр жұрты. Қазіргі айтыстағы белгілі тұлғалар деп айтамыз ғой, танымал ақындарды, иә, қазіргі. Біздің буын болсын, бізге дейінгі буын болсын, бізден кейінгі буын болсын, Ораздың орнын басатын, Оразмен деңгейлес шыққан әлі ешкім жоқ. Яғни ол шындығында да ол енді асыра сілтеушілік емес, болмаса өзі жоқтың көзі жоқты бір мақтаушылық емес, шындығында да ол үлкен ақын еді. Оразалы ақын айтыс өнерінде үлкен құбылыс болды. Қазірде елімізде ақынды еске алу құрметіне түрлі шаралар өтуде. Соның бір дәлелі Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетінде өткен Құлманбеттің құлыны атты республикалық жас ақындар айтысы. Әрине ол Ораздікіндей кемелдік бір жылда келе қоятын дүние емес. Ол сахнада ұзақ уақытта қалыптасып өзінің стилімен, өзінің даралығымен айтыстың тарихында қалды. Енді бүгінгі кешегі айтыстарда шыққан ақындардан да сондай бір талапты жастарды көрдік. Солардың болашағынан үлкен зор үміт күтеміз. Дүбірлі додаға Ораз ақынның жолын қуған 12 ақын қатысты. Айтыстың бас жүлдесін астаналық Таңжарық Ержан мен ақтөбелік Данияр Алдаберген өзара бөлісті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл Оразалы ақынға деген достарының құрметі. Халқымыздың бекзада өнерін дамытуға мол үлес қосқан жыр дүлдүлінің есімі ел жадынан өшпек емес.